Өңір жаңалықтарына ойыссақ, аймақта Атамекен кәсіпкерлер палатасының ғимаратында жастарға шағын несие беру және бизнес жобаларды іріктеу жөнінде комиссияның бірінші отырысы өтті. Биыл 35 жасқа дейінгі азаматтарға 218 шағын несие беру жоспарланған. Жиында бизнес жобаларға баға беріліп, іріктеу критерийлері бекітілді. Мемлекет басшысының өкіміне сәйкес аймақтағы жастарға 5 жыл мерзімге 5 миллион теңгеге дейін жылдық 2,5% жеңілдетілген шағын несиелер беріле бастады. Комиссия отырысына Аманат партиясының облыстық филиалы төрағасы, жергілікті атқарушы органдар мен кәсіпкерлік саласының өкілдері, облыстық мәслихат депутаттары, кәсіподақ орталығының өкілдері тәуелсіз бақылаушылар қатысты. Корпорацияға бүгінгі күні 18 өтінім кеп түсіп тұр. Сол 18 өтінімінің жетеуін біз бүгін қарап өттік. Негізі осы беріліп жатқан, бүгінгі алып жатқан жастардың келіп қорғап жатқан бизнес проекттері өте бізге қызығушылық танытты. Бизнес жобалардың тізімі сан алуан. Жастар негізінен бөлшек сауда, қоғамдық тамақтану қызметі, автожөндеу мен демалыс орталықтарын салу, шағын наубайхана ашу сынды бастамалар ұсынған. Сегодня мы провели первое заседание комиссии. Комиссияның алғашқы отырысында 7 жоба қаралды. Барлығы қазіргі күні өзекті. Комиссия мүшелерінің шешімі жобалар мақұлданды. Бағдарлама жылдық 2,5%-бен 5 миллионға дейін несие қаражатын қарастырды. Комиссия жастардың 31,7 миллион теңгеге 7 бизнес жобасын қарады. Өскемен қаласы бойынша 25 миллион теңгеге 5 жоба. Улан ауданы бойынша 1,8 миллион теңгеге 1 жоба. Күршім ауданынан 4 миллион 900 мың теңгеге 1 жобасы ұсынылған. Ардана Серікқызы, Мақсат Нығметов, Алтай ақпарат.